Тер төгіп жандану қажет, ілгерірек тілмен білдіру оңай. Мал тауып көр тірнектеп, дүниеде білмейді деңгейдің кімге неге керегін. Еңбекпен тапқан наның берілмейді тегіннен тегін. Нәсіп еткен кәсібіңді игер егелерім. Ей жұртым, құнарлы жеріңді жырт, егін егіп көлденең көк атты біреулер иемденер. Тегенедей дәудене төсекте жатса керіліп, жеміс жидек көкөніс алынсын теріліп. Жеп ішуге құмартқан мес қарында не бүлік, Қытайдың тауарында сапа төмен болса да бүкіл әлем тұтынуда әні қара бірдеңені. Сүтін беріп баптаған жұрт қасқырға жемтік, бүтіндей асайтын құрт ел үлесін кемітіп. Қала түтінделіп барады, танауға ауа кеміп, жеңіл ақша табу жолымен қарынды семіртіп. Түлкі қулық айламен пайдаға кенелер, құндылықтар жай жатса айдан анық желенер. Бүлк етпейтін қара бет бәріне де дәмелі, әжім үгіп қол аяқтың жүдеуменен әлігі. Тер төгіп жандану қажет, ілгерірек тілмен білдіру оңай. Мал тауып көр тірнектеп, дүниеде білмейді деңгейдің кімге неге керегін. Еңбекпен тапқан наның берілмейді тегіннен тегін. Нәсіп еткен кәсібіңді игер егелерім. Ей жұртым, құнарлы жеріңді жырт, егін егіп көлденең көк атты біреулер иемденер. Тегенедей дәудене төсекте жатса керіліп, жеміс жидек көкөніс алынсын теріліп. Жеп ішуге құмартқан мес қарында не бүлік, Қытайдың тауарында сапа төмен болса да бүкіл әлем тұтынуда әні қара бірдеңені. Сүтін беріп баптаған жұрт қасқырға жемтік, бүтіндей асайтын құрт ел үлесін кемітіп. Қала түтінделіп барады, танауға ауа кеміп, жеңіл ақша табу жолымен қарынды семіртіп. Түлкі қулық айламен пайдаға кенелер, құндылықтар жай жатса айдан анық желенер. Бүлк етпейтін қара бет бәріне де дәмелі, әжім үгіп қол аяқтың жүдеуменен әлігі. Тер төгіп жандану қажет, ілгерірек тілмен білдіру оңай. Мал тауып көр тірнектеп.